Хей, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Мико. Достар, қалдарың қалай, достар? Егер де менің даусым сіздерге өте нашар естіліп тұрған болса, сіздерден кешірім сұраймын. Мен тамағымды ауыртып алып едім. Достар, бүгін бізде өте қызықты видеоролик болайын деп тұр. Бүгін бізде Акинатор деген ойын ойнаймыз. Иә, достар, екінші часть. Бүгін біз Акинатордан Бенді тауып көреміз. Қазіргі трендте жүрген Бенді тауып көретін боламыз, достар. Өте қызық болады. Менің ойымша, Акинатор смело тауып алады деп ойлаймын. Достар, сіздерге тағы да ескертіп кетейін: конкурс менің каналымда болып жатыр. Конкурстың жауабы 320 немесе 330 подписчик болған кезде шығатын болады. Ал біз видеомызды бастаймыз. Так, достар, мінекей, біз бастап жатырмыз. Акинаторға кірдік. «Брось мне вызов» дейді. Так, начнем. Так, достар, өте қызық болған деп тұр. Өткен бөлімде ол Төреғали Төрәлі мен Қайрат Нұртасты смело тапты. Осы жолы да смело табады деп ойлаймын. Так, загрузка болып жатыр, достар. Так, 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 так. Мә, достар, күткен жек көремін. Начнем. Так, ваш персонаж девушка? Нет. Так, нет. Сюжет реальность? Иә, достар, ойында өмірде бар зат қой, достар, ол. Да дейік. Политика? Нет. Знать вас мен білмейтін шығар, достар. Так, говорит ли ваш персонаж на русском? Иә, достар, онда. Певец? Нет. Актер? Нет. Мира юмор? Иә, достар, онда күлкілі ғой енді, юмор деген күлкілі. Так, да дейік. Телеканал ТНТ? Нет. Старше лет 30-та, достар, 30-да ма ол? Білмеймін дей салайық. Показывать по телевизору? Нет. Жоқ, вроде, достар, ода барады. Мем ғой, достар. Давайте возьмем мем. Да дейік. Двух ногах? Да дейді. Так, да дейміз. Школьник? Нет. Так, уборный. Так, персонаж. Так, так, так. Нет. Использует матерные слова? Нет, достар. Боқтамайды ол. Тиктокер? Нет. Реклама марку? Білмеймін, достар. Жоқ, вроде. Так, нет. Так, так, так. Достар, я не знаю, салайық. Так. Гражданство? Нет. Человек? Нет. Животных? Да. Собака. Тоқта, тоқта, тауып келе жатыр. Трех букв. Б, Н, Бен. Так. Ё-моё, достар, тапты, мәссаған. Бенді тапты, достар. Соңғы үш немен смело тауып алды. Трех слов дегенде уже мен білдім, Б, Н тапты. Животный дегенде смело болған сияқты, да. Акинатор, достар, мінекей, тағы да доказательство, что ол бәрін табады. Қызық болды, достар, негізі. Мінекей, достар, осындай қызықты видеоролик болды. Егер осы видео сіздерге ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Сіздермен бірге болған мен, Мико. Аман сау болыңыздар.